ойыншықтар дүкеніндегі 3 ойыншық машина мен 2 қонжықтың құны 13 ойыншық қоянның құнына тең дейді. Мұндағы 1 ойыншық машина мен 3 қонжықтың құны 9 ойыншық қоянның құнына тең. Ойыншық машина қымбат па, әлде қонжық қымбат па? Осыны анықтауымыз керек екен. Ең бірінші жазып алайық, мына 3 машина деп қояйын. Және оған қосамыз 2 қонжық. Сол кезде ол бізде 13 қоянның құнына тең болады екен. Қоян деп қойсалайын. Келесі сөйлемге мән беретін болсақ, бір ойыншық машина дейді, бір машина. Плюс 3 қонжық. Ол 9 ойыншық қоянның құнына тең. Бұл есеп шығару үшін алдымен біз бір машинаның құнын анықтап алуымыз керек. Оны анықтау үшін біз не істейміз? Қараймыз, бір машинаға 3 қонжықты қосқан кезде 9 қоян болатын болса, онда бір машинаны анықтау үшін 9 қояннан 3 қонжықты азайтамыз. Бір машинаны анықтау үшін ол бізде 9 қояннан 3 қонжықты азайтамыз. Сол кезде ол бір машинаның құны шығады. Енді біз мына жерде бірінші сөйлемге мән беретін болсақ, 3 машина деп тұр. Ал біздегі бір машинамыз 9 қоян азайтылған 3 қонжыққа тең. Сондықтан біз 3 машинаны табу үшін осы 9 қоян азайтылған 3 қонжықты 3-ке көбейтеміз. 9 қоян азайтылған 3 қонжықты. Әр қайсысын 3-ке көбейтіп шығамыз. Және қосу 2 қонжығымыз бар. 2 қонжық. Сол кезде бізде 13 қоян шығу керек еді. Енді мына есепті шығару үшін 3-ті 9 қоянға және 3 қонжыққа көбейтетін болсақ 27 қоян және 9 қонжық шығады. 27 ол 3-ті 9-ға көбейткеннен, ал 9 ол 3-ті 3-ке көбейткеннен шықты. Қосу 2 қонжық бар бізде. Және 13 қоянға тең болады сол. Енді мына жерде бізде қоян мен қоянды біріктіруіміз керек, қонжық пен қонжықты біріктіруіміз керек. Мұнда бізде 7 қонжық шығады. Ал мына жерде 27-тен 13-ті азайтатын болсақ 14 қоянға тең болады екен. Яғни 7 қонжықтың құны 14 қоянға тең. Онда бір қонжықтың құнын табу үшін мынаның барлығын біз 7-ге бөле саламыз. Сонда 7-ні 7-ге бөлсек 1 қонжық шығады міне. 1 қонжық бізде 2 қоянға тең екен. Мінекей біз таптық 1 қонжықтың 2 қоянға тең болатынын. Ал енді біз жаңағы бір машинаның құнын анықтайық. Оны біз осы жерден анықтаймыз. Осыны ары қарай жалғастыратын болсақ, міне бір машина 9 қоян еді. 9 қоян азайтылған 3 қонжық. Ал біздің 1 қонжығымыз ол 2 қояннан тұратын болғандықтан 3 қонжығымыз ол 6 қояннан тұрады. Сондықтан 6 қоян деп қоямыз. 6 қоянның құны. Сонда 1 машина тең болады бізде 9 қояннан 6 қоянды азайтсақ 3 қоянға. Енді бізде машина қымбат па, әлде қонжық қымбат па деген сұраққа жауап беруге болады. Өйткені бізде мінекей бір машинаның құны 3 қоянның құнына тең екені шықты. Ал бір қонжықтың құны ол 2 қоянға тең екені шықты. Сондықтан жауабында бізде машина қымбат дейміз.